Баршаларыңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен өте керемет дәмді ташкентский шай дайындайтын боламыз. Видеоны соңына дейін көруді ұмытпаңыз. Бізге ең алдымен қара және де көк шай қажет. Содан соң лимон және де апельсинімізді салатын боламыз. Шайымыз тәтті болу үшін науат қосасыздар. Осылай науатымызды үгітіп салып алатын боламыз. Содан соң миятамызды саламыз. Алдын ала суымызды қайнатып, осылай құятын боламыз. Сіздер де жасап көріңіздер, өте керемет болып шығады. Видео ұнаса лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер. Менің каналыма тіркелмеген болсаңыз тіркеліп қойыңыз. Баршаларыңызға ас болсын. Біздің шайымыз дайын, өте оңай, дәмі керемет болып шығады.